Дубайдың авторыногында жүрміз. Мына машиналарды негізі бірінші рет көріп жатырмын. Рам дейді, Форд. Мыналардың машиналары дәу екен. Менің бойымнан үлкен ғой мыналар. Мына қалай отырады мына машинаға? Капец, міне қараңыз. Менің бойым, между прочим, 1,70 м. Мына машиналар, я не знаю, для кого предназначен. Сейчас еще вообще, вообще офигеете. Мына машина өткен. Мына машина не мынау? Мына машина, мына трактор, трактор сияқты ғой мынау. Не на высоте еще. Капец. Мынаның есігін ашу үшін ужас. Ал ішін көру үшін былай, Дуан, мені қара, ішін көру үшін былай қарау керек. Е, мына жерге енді нормально соғым сияды енді. Бір, екі бас.